Қазақстан Республикасы өнеркәсіп және құрылыс вице-министрі Қуандық Қажкенов облыста жұмыс сапарымен болды. Ол Бөрлі ауданында салынып жатқан әлеуметтік нысандарды аралап, жұртшылықпен жүздесті. Алдымен вице-министр облыс әкімінің орынбасары аудан әкімі бастаған топ Пугачев ауылында болып, әлеуметтік әлсіз топтарға, яғни мүмкіндігі шектеулі жандарға, көп балалы және тұрмысы төмен жанұяларға арналып салынып жатқан баспана құрылысымен танысты. Одан кейін аудандық мәдениет үйінде аудан активімен тұрғындармен жүздесті. Өз баяндамасында вице-министр ел президент тапсырмасы аясында алдағы жылдары жүзеге асатын жобаларды сөз етті. Жылыту маусымы жақындаған ескерсек, қазіргі таңда жылу қазандықтарын дайындығы маңызды. Осы тұста қаланың 4-5 шағын аудандарымен бірнеше әлеуметтік нысанға жылу беретін қазандыққа барды. Да, мы сегодня прибыли в город Ақсай. Біз бүгін Ақсай қаласына келіп, қала тұрғындармен кездестік. Тұрғындарға баспана құрылыстары туралы ақпарат бердік. Осы жылы 18 миллион шаршы метр тұрғын үй салу көзделсе, 600 мың шаршы метрі Батыс Қазақстан облысы бойынша. Кездесу барысында жалға берілетін баспаналар мен несеге берілетін үйлер туралы ақпараттар берілді. Сонымен қатар, мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес 2025 жылы халық 100% ауыз сумен қамтылуы тиіс. Осы тұста ауылдық елді мекендерді таза ауыз сумен қамтамасыз ету үшін бірнеше жоба жүзеге асып жатыра. Успен ауылында және Қарашанық, Димитров ауылдарында ауыз су құбырлары өткізілуде. Енді биыл жоспар бойынша Успен ауылы бойынша мердігер қалды айта жауапкершілік серіктестігі оның мерзімі мамыр айында басталған болатын, аяқталуы қараша айында. Енді жаңағы айтқан Қарашанаға ауылында мердігер Айтемір құрылыс жауапкершілік серіктестігі, оның мерзімі мамыр айында басталып, жаңа қараша айында аяқталуы. Енді Димитров ауылы бойынша ол ауыспалы нысан 2025 жылы аяқталады. Вице-министр жұмыс сапарында аудандағы жасалып жатқан жұмыстарға оң бағасын беріп, су құбырларын өткізіп жатқан мердігер ұйымдарға жобаларды уақытында тапсыру керектігін айтты. Сонымен қатар іске асырылатын жобаларды әлдайым қолдайтынында жеткізді. Өтепберген Қарасай, Марат Жұмағалиев, Ақ Жайық, Ақпарат.